так жиырма екіде ші есеп тепе теңдікті дәлелдеңдер дейді бірінші бізде косинус куб бета минус синус куб бета беріліп бұл бізде а куб минус б кубтың формуласына келіп саламыз мына формуланы мен жазып қойдым а деп отырған косинус деп алайық б деп да синус деп алайық так пока өрнектің мына жағын ғана жасай бізде мына мен шығу керек значит осы формулаға салатын болсақ мына формула бойынша косинус бета минус синус бета болады бірінші жақшада екінші жақшада косинус квадрат бета а, плюс косинус бета синус бета плюс а, синус квадрат бета так астын жазып қоямыз бір плюс косинус бета синус бета тең болады ар қарай Ә, бірінші шақша бізде тұрады әзірге косинус бета минус синус бета мына жерде қараңыздар мына косинус квадрат пен синус квадрат екеуінің қосындысы нені беретін еді бізге бірді беретін еді иә яғни бір деп жазамын плюс мына жерде менде косинус бета синус бета бар астында бір плюс косинус бета синус бета так енді қараңыздар мына екеуі менде қысқарады сонда менде қалды косинус бета минус синус бета міне бізде мына бастапқы сұрап отырған тепе теңдікті біз дәлелдедік екінші так косинус бета бөлінген бір плюс синус бета минус косинус бета бір минус синус бета достар мына бета дегеннен сіздер шошымаңыздар қорықпаңыздар жарай ма бета деген, деген ол менің альфа сияқты икс сияқты ол тек қана альфаның орнына бетана ғана жаза салған бірақ формулалар дәл солай болып қалады жарайды ма так енді біз мынаны ортақ бөлімге келтірейік иә мынау сіздерде уже ойларыңызға келу керек бұл менде а квадрат минус б квадраттың формуласына келіп тұр яғни менде формула қалай еді міне а квадрат минус б квадрат дегенім а плюс б а минус б еді ғой иә міне көрдіңіз ба а плюс б а минус б болып беріліп тұр значит мен бұны алып келемін де мынаған келтіремін бір минус синус квадрат бтға келтіремін иә яғни бірден жазып жіберейік астында бір минус синус квадрат бета болады сонда мына мынаған келтірдік түсіндіңіздер ғой иә а деп отырғаным бірге тең б деп отырғанмым синус бетаға тең міне келтірдік сонда менде үстіне ә, енді не беру керекпін ғой ә, толықтауш көбейткішін беруім керекпін ғой мына жерде менде мынау болады иә бір минус синус бір минус синус бета болады толықтауш көбейткіші ал мына жерде керісінше мынау болады бір плюс синус бета болады сонда мынаны көбейтейік косинус бетаны бірге көбейтейік бірден косинус бета так минус косинус бета на синус бета көбейтейік косинус бета синус бета болады арі қарай минус міне минус косинус бетаны бірге көбейтейік косинус бета косинус бета на синус бета көбейтейік минус косинус бета синус бета <coughs> так сонда менде косинус пен косинус қысқарды так үстінде менде қалды минус екі екеуін қосқанда иә ой мына жерде косинус қой косинус бета синус бета астында бірден синус квадрат бетаны алып тастасам не қалады косинус квадрат бета қалады иә так косинустың бір дәрежесі мен мынаның бір дәрежесін қысқартып жіберсем менде не шықты минус екі мына жерде синус бета қалды бөлінген косинус бета қалды ал синусты косинусқа бөлгенде нені береді ол менде екі тангенс бетаны береді міне мен екі тангенс минус екі тангенс бетаны мына тепе теңдік болатынын мен дәлелдеп шығардым келесі үшіншісі бір плюс тангенс бетаның квадраты плюс бір минус тангенс бетаның квадраты тең болу керек екі бөлінген косинус квадрат бетаға дейді мынаны формула қылып ашамыз мынау деген а плюс б ның квадраты яғни формула бойынша а квадрат плюс екі плюс б квадрат болды ал а минус б нікі дәл осы тек қана мына жерде минус екі болады е? қазір осыған келтіріп ашамыз значит а деп отырған бірге тең Та, тангенс деп отырғаным бета б ға тең иә значит бірдің квадраты бір плюс екі көбейту бір көбейту тангенс бета екі тангенс бета плюс б квадрат дейді яғни тангенс квадрат бета аштық плюс енді мынаны ашам бірдің квадраты бір так енді қараңыздар минус екі а дейді значит минус екі тангенс бета плюс б квадрат значит тангенс бета квадрат тангенс квадрат бета деген. тең болады дейік Үм, не бар мына жерде бізде мына жерде екі тангенс бета ма минус екі тангенс бета қысқарып кетейін деп тұр мына жерде мұны былай шығарып алуға болады қараңыздар бір плюс тангенс квадрат бета, бір плюс тангенс квадрат бета шығып тұр иә бір плюс тангенс квадрат бета деп отырғаны мына формула бар еді бір плюс тангенс квадрат альфа деген бір бөлінген косинус квадрат альфаға тең бізде альфаның орнына тек қана бета тұр значит мынау менде мына екеуі менде бір бөлінген косинус квадрат бетаға тең деген сөз плюс мынау да менде бір бөлінген косинус квадрат бетаға тең иә екеуін қосып жіберсек не болады бөлімдері бірдей косинус квадрат бета үстінде бірді бірге қосып жіберсем екі болады міне менде мынау шықты и мынау берілгенде мынау екеуінің тең екендігін біз дәлелдедік так ө, келесі менде төртіншісі қалды иә төртіншісі бір минус төрт косинус квадрат бета синус квадрат бета булю косинус бета плюс синус бета на квадрата плюс е как косинус бета кубитус синус бета тем был пергедида. так, хорошо. Бластик, возьмем на ашек. Но а плюс баның ның формуласы формуланы жазбаймын достар алдында жаңа мұның алдында есептерді көрсетіп жібердім мынаны пока жазып қой, бір минус 4 косинус квадрат бета синус квадрат бета мына формула бойынша ашатын болсақ косинус квадрат бета болады плюс екі көбейтілген косинус бета синус бета болады плюс синус квадрат бета иә плюс мынаны екі косинус бета синус бета тең болады әры тең болады деп шығара берейік мына жерд ықшамдасақ мына екеуінің нені береді бірді береді сонда менде астында бір плюс екі косинус бета синус бета қалды так үстінде бір минус 4 косинус квадрат бета синус квадрат бета бар енді мынау бар ғой менің да мен мынаған толықтауыш көбейткішін берейін де ортақ бөлім келтіріп жіберейінші яғни ортақ бөлім мынадан келеді ғой иә бүйтіп көбейтіп жіберейін бір плюс екі косинус бета синус бетаға көбейтемін деймін иә тең болады сонда ортақ бөлімін әдемілеп тұрып жазамыз ортақ бөлімі менде мынау бір плюс екі косинус бета синус бета мына үстіндегісін біріншісін жазып қоямын ол менде өзгеріссіз қалады төрт косинус квадрат бета синус квадрат бета ортасында таңба плюс енді қараңыздар мынаны әдемілеп тұрып көбейтемін мынаны бірге көбейтем өзі шығады екі косинус бета синус бета плюс мынаны мынаған көбейтемін қараңыздар екіні екіге көбейтемін төрт косинусты косинуске көбейтемін косинус квадрат бета синусты синусқа көбейтемін синус квадрат бета так не көріп отырмыз мына минус төрт косинус квадрат бета синус квадрат бета плюсы бар иә екеуі қысқарып кетеді сонда менде қалды бір плюс үстінде екі косинус бета синус бета бөлінген бір плюс екі косинус бета синус бета екеуі не істейді қысқарады да бірге тең болады міне қараңыздар мына шешімі алдағында берген шешімі екеуі тең болғанын дәлелдедік